Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі. Студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Су тасқынан зардап шеккен тұрғындарға өтемақы толығымен төленіп бітті. Осы орайда Ғабиден Мұстафин ауылында жәрменке өтіп, онда 16 сауда үйі өз өнімдерін 50% жеңілдікпен сатты. Абай ауданына қарасты Юбилейный ауылында алапат су тасқыны егін алқаптарымен бірге қалаға қатынайтын жалғыз жолды да шайып кеткен. Осының салдарынан тұрғындар өз ауылдарынан шыға алмай отыр. Бүгін Батырхан Шүкеновтың туған күні. Өмірден мезгілсіз озған дарын иесін қарағандылықтар үлкен құрметпен еске алды. Су тасқынан зардап шеккен тұрғындарға өтемақы толығымен төленіп бітті. Енді жарамсыз қалған тұрмыстық техника мен басқа да мүлікті қайта қалпына келтіру үшін елді мекендерде жәрменкелер ұйымдастырылды. Алғашқы жәрменке Ғабиден Мұстафин ауылында өтті. Мұнда қатысуға тілек білдірген 16 сауда үйі өз өнімдерін 50% жеңілдікпен сатты. Бұл жайында толығырақ жәрменке бағасын бағдарлап қайтқан тілші материалында. Жәрменкедегі жеңілдіктерді пайдаланып үлгергендердің бірі Мұратхан Жакуланов. Ғабиден Мұстафин ауылының тұрғыны арзан сауда болатынын естігеннен бері бұл күнді асыға күткен көрінеді. Жұбайына кір жуғыш машина, балаларына жаңа теледидар алған ол баға айырмашылығын бірден байқаған. Кір жуғыш машина сатып алдым, телевизор сатып алдым. Ғабиден Мұстафин ауылына 16 сауда үйі өз өнімдерін әкелген екен. Тұрмыстық техника, жиһаз бен құрылыс жабдықтары 75-50% жеңілдіктермен сатылды. Мәселен, 75 мың тұратын екі аспалы мына балалар төсегінің жәрменкедегі құны 56 мың теңге. Қолма-қол ақшасыз жоқ тұрғындар болса, таңдағандарын несиеге рәсімдеп жатты. Саудагерлердің сөзіне сүйенсек, жәрменкеде тұрмыстық техникаларға сұраныс үлкен көрінеді. Адамдарға тұрмыс техника керек, сұрайтындар олардың кір жуғыш машиналар, холодильниктер, морозильниктер, плюс шанс сорғыштар, және тағы басқа техника, телевизорлар. Жәрменке жұмысымен Қарағанды облысы әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев танысты. Саудамен қатар сауда орындарында тізім бойынша тұрғындарға тегін цемент таратылды. Ұйымдастырушылар тауарды жеткізіп беру қызметінде естен шығармапты. Бағамен қатар сапада қадағалынуда. Шенеуніктердің сөзіне сенсек, бұл жерде сатылатын барлық өнімдерге кепілдеме беріледі. Жәрменкеге әкелінген барлық тауар сапалы, сатушылар өз өнімдеріне кепілдік береді. Егер сатылып алынған нәрсе жарамсыз болса, немесе аз уақыт ішінде сынып қалса, кепілдігі бойынша айырбасталады, немесе жөнделеді. Бұл жәрменке су тасқынан зардап шеккен басқа да аудандарда жалғасын табады. Әзірге Бұқар жырау, Абай нұра және Қарқаралы аудандарында ұйымдастыру жоспары тұр. Дегенмен тұрғындардан өтініш түсіп жатса, басқа да елді мекендерде моноқалаларда ұйымдастырамыз дейді шенеуніктер. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Абай ауданына қарасты Юбилейный ауылында осының бір ай бұрын келген судың беті әлі де қайтпай тұр. Алапат су тасқыны егін алқаптарымен бірге қалаға қатынайтын жалғыз жолды да шайып кеткен. Кесірінен елді мекенге қажетті тауарлар жеткізілмейтін болды. Көлік түгіл адамның өзі жүруге қауіптенетін мына жолдар Юбилейный ауылының 2000-ға жуық тұрғынын әбден әбігерге салды. Себебі ауылға не тағам, не нан өнімдері тасымалданбайды. Ал қалаға жету үшін тұрғындарға кемінде 5000 теңге қаражат керек екен. Жеңіл көлік түгілі жүк көлігінің өзі де өтуге қауіптенетін жолдардың кесірі әсіресе Құсайыновтар отбасына ауыр тиді. Өйткені ауруға шалдыққан Сұлушаштың анасы жүруге жарамсыз күйге айналған жолдардан емханаға жете алмай келеді екен. Да, дәрісіне де бару үшін жолға машина керек болып тұр ғой. Автобуспен барып қайтатын біз. Көпсіп пешком жүреді, осы жаққа қарай, өйткені такси жүрмейді, жүрсе екесе алады. Бір айдан бері не техника, не құтқарушылар жұмыс істемеген аумаққа қазір нан да жеткізілмейтін болыпты. Сондықтан халық 20 шақырым жерде орналасқан дүкенге қоғамдық көлігін жалдап жүреді екен. Ал Тапар кентінде оқитын оқушылар тіпті сабаққа баруды доғарған. Ашуға булыққан жұрт ауылға айына бір ақ рет келетін әкімнің қол қусырып отырғанына наразы. Мы требуем, чтобы на нас обратили внимание, что мы люди все.
Все мы едины, мы вот болеем и не можем добраться ни туда, ни сюда, ни скорая не приедет, ничего. И мы как хотим, так и добираемся. Ал халықтың ренжейтіндей жөні бар деген жас әкім жолдың тек 3-4 айдан соң ғана қалыпқа келетінін айтады. Оның өзі уақытша дейді. Қазір Абай ауданының әкімдігіне жөндеу жұмыстарына қаржы бөлу туралы өтініш жіберіліпті. Тас карьерасы дейді бізде. Тас карьерасын жару бойынша жарылыс жұмыстарын жүргізуге байланысты жұмыстар жүргізіп жатыр. Жарылыс жұмыстарына рұқсат берілгеннен кейін жаңа сканник дейді ғой, сканник үлкен тастармен, грунттармен жолды уақытша қалпына келтіреміз. Тасқын суы Қарағанды Жезқазған тас жолының 2 шаршы метрімен бірге ауылдағы егін алқаптарын да шайып өткен. Көгеніс өнімдерінің арқасында күндерін көрген бүтін бір ауылдың халқы егістіктен де қағылдық деп зарилеп жүр. Ал жергілікті билік өкілдері 20 жыл бойы жөндеу көрмеген жолды күзге дейін толықтай қалыпқа келтіруге уәде берді. Ахмет Балтанова, Жасулан Мақылбеков, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өтіп жатқан облыстық сенбілік аясында облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков тал егу жұмыстарына қатысты. Сенбілікке әртүрлі мекеме, кәсіп орын ұйымдар мен оқу орындарынан 160 мыңдай адам келіп атсалысты. Әртүрлі ұйымдар мен мекеме қызметкерлері тал егу жұмыстарына атсалысып, қаламыздың көркеюіне аз да болса үлестерін қосуда. Сенбілік барысында облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков келген мекеме қызметкерлерінің қасында жүріп, өзі де тал егу жұмысына белсене атсалысты. Қоршаған ортамызды таза ұстау әрбір азаматтың міндеті дейді. Ал енді бүгінгі өтіп жатқан сенбілік ол осы 2 айдың ішінде 2-ші рет өткізіліп жатқан. Ерекшелігі бұл осы сенбілікке бүкіл елді мекендердің тұрғындары қатысып жатыр. Соның ішінде студенттеріміз бар, оқушыларымыз бар, мына жеке қожалықтар да қатысып жатыр. Сенбілікке 632 техника жұмылдырылып, 11 мың гектар елді мекен территориясы жиналды. Сондай-ақ 212 рұқсат етілмеген қоқыс таста орны жойылып, 7 мыңнан астам ағаш пен бұталар отырғызылды. Ал Жеңіс саябағында 30-дан астам қылқанды ағаш түрлері отырғызылды. Өмір бойы мәдениет саласында еңбек еткен Марғуа Зеттинова аталмыш шараға өз еркімен келіп, ортаны тазалау шараларына белсене атсалысты. Ылғайда тосып жүреміз. Ол енді балалық шағымыздан бері келе жатқан еңбек, ата-бабамыздан келе жатқан еңбек, адамда адам болған еңбек дейді ғой. Сондықтан ол әркімнің бойындағы қасиет. Сондықтан өз жерімізде, өз елімізде ағаш өніп салып, жастарға өнеге ретінде өзімізді бірінші жүргізіп, ол біздің міндетіміз деп ойлаймын. Әкімшіліктің шешімі бойынша сәуір айынан басталған сенбіліктер мамыр айының соңына дейін жалғасады екен. Бірақ бұндай шаралар осымен тоқталып қалмайды. Әрі қарайда жалғасын табады дейді облыс әкімі. Ажар Молдашева, Жасулан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. ArcelorMittal Теміртау кәсіпорнына Үндістаннан студенттер келді. Лакшмидің институтымен келісімшартқа отырған мекемеге жыл сайын болашақ металлургтер тәжірибеден өтуді дәстүрге айналдырған. Олар тек комбинаттың қырсырымен ғана емес, қазақ елінің салт дәстүрінде үйреніп кетеді екен. Толығырақ келесі материалда. Бұл кәсіпорынға Үндістаннан студенттер 10 жыл қатарымен келіп тәжірибе жинайды. Никита Васудибан Қазақстанға келуді обаста армандапты. Болашақ металлург Арселор комбинатында үйренерім көп дейді. Оның жұмысы әзірге тек компьютерде ғана. Маған мұндай тәжірибе үлкен мүмкіндік. Көп нәрсені біліп, көріп, мамандығымызға байланысты бәрінен хабардар боламыз. Тәжірибесі мол азаматтармен тілдесіп, дәріс аламыз. Қай елде жұмыс істеп жатқаны маңызды емес, сүйікті ісіммен айналысқан үлкен қуаныш деп ойлаймын. Үндістандық азаматтар үшін Арселорда тәжірибеге келу үлкен еңбек қана емес, демалыс. Өйткені олар Теміртаудың мәдени орталықтарын тамашалап, Астана мен Қарағандыға да саяхатқа шығады. Олардың жетекшілері Теміртау жастары шыңдалуына арналған қала дейді. Менің көп жұмысым зерттеуге арналған. Қазір Лакшми Металл институтында жұмыс істеймін. Ғылыми тәжірибелік зерттеуіме зауыттың көмегі көп. Теориядан тәжірибені алға қойған студент өкілдері комбинаттың білікті жұмыскерлері болашақ маман даярлауда алға жан салмайтынын айтады. Кәсіби жоғарылауы мен дамуына өздері де еңбектен қашпауы керек дейді. Они будут разделены на две группы. Олар екі топта білім алады, біреу цехта, екіншісі дәріс болады. Оқығандарын бәрін цехқа барып жүзеге асыра алады. Әрине, жандарында маман болады арнайы.
Студенттерге бүгінде тек мамандықтар ғана емес, жұмыс орындары да ұнап жатыр. Дәл осы жерде ұзақ уақыт тәжірибеден өтуді көздеп отыр. Күлезе Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахтер футбол клубына жаңа директор тағайындалды. Қарағандылық Егоров Сергей Викторович бүгінгі таңда көңілдеріне қаяу түскен команда мүшелеріне жігер беруге тырысатынын айтты. Бүгінде өткен бас қосуға тағына жайғасқан басшы барлық жағдайды қарастыруға уәдесін берді. Екі күнде танысып үлгермеген алайда барлық жағдайға құлақдар болған Сергей Егоров бірден жұмысына кірісті. Ол өз сұхбатында Шахтер клубын жоғары шыңдарға шығарып, нәтиже беретініне уәде етті. Қазіргі жағдайды қарап, команда мүшелері аздап босаңсырады. Дегенмен бұл жағдайды біз реттеп қолға алатын боламыз. Міне біз жаттықтырушылармен алдағы жоспарларды талқылау үстіндеміз. Жетістіктерге жететімізге мен кепіл беремін. Соған барымыз саламыз. Еңбекақының еленбей қалуы әлі де болса белең алып тұр. Бұл жолы бұндай бассыздыққа темір торда жазасын өтеушілер тап болды. Айыптаушылар тынбай еңбек еткенімен қаржы олардың есебіне аударылмаған. Республикамыздың конституциясын 24-ші бабына сай мемлекет өз азаматтарының еңбегі үшін жалақы төлеуі тиіс. Алайда благоустройство кәсіпорнынан 11 жазасын өтеуші азаматтар 157 мың теңге көлемінде айлық алмапты. Шахтинск қаласының прокуратурасы бұл заңсыздықты тексеріп, еліміздің 11 азаматының еңбек құқықтарын қорғаған. Шахтинск қаласы прокуратурасы благоустройство кәсіпорнының директорының атына заң бұзушылықты жойып, жалақы бойынша берешекте төлеу туралы ұйғарым енгізді. Бүгінгі күні ұйғарым орындалып, 11 сотталғандардың есеп шоттарына жалақы аударылды. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Профиль Галвин. Морозостойкий, надежный, прочный. Өмірден мезгілсіз озған дарын иесі Батырхан Шүкенов бүгін тірі болса 53 жасқа толар еді. Қазақтың қайталанбас ұлының туған күнін еске алуға қарағандылықтар да белсенділік танытты. Саржайлау кинотеатрында музыкант композитордың құрметіне арнап, жас әншілер әндерін шырқап 2 сағаттық көркем фильм ұсынды. Өзі кеткенімен артынан өшпес дүниелер тастап кеткен Батырхан барша қазақстандықтардың мәңгесінде. Мәңгі есте сақтаймыз деп аталған Батырханға арналған кеште жиналған жастардың санында шек жоқ. Шүкеновтің туған күніне орай Қали Байжанов атындағы филармонияның әншілері өнер иесінің орындауындағы әндерді шырқап, саксофонда бірнеше композициялар тарту етті. Жылдар бойы сахна төрінде талмай еңбек еткен Батырханның әндері аға буындар мен жастардың құлағында сыңырлап тұратыны анық. Мұны жас әншілер де мойындайды. Жалпы Батырхан Шүкенов ағамыз туралы айтатын болсақ, ол кісі өте дарынды, жоғары дәрежедегі музыкант. Және де қайталанбас тұлға деп айтуға болады. Мен өзім өлеңдерін кішкентай кезімнен өнерін өте қатты сүйем. Менің кумирім деуге де болады. Әрине өкінішті осылай өмірден қайтқанына, бірақ әрине жүрегімізде де, есімізде де, әрқашан жүрегімізде. Ал концерттік бағдарламадан кейін Батырхан Шүкенов жайлы 2 сағаттық көркем фильм ұсынылды. Бұл бейне материал Батырдың 50 жасқа толғанда жасалған концерттегі көріністері. Онда әнші жанды дауыспен халқына арнап, өнерін бар жанымен айтады. Бүгінгі күні біз енді біраз жастарды осы Батырханның өнерін ерекше сыйлайтын, Батырханның өзінің әлгі талантына тәнті болған адамдарды жинап, біз бүгін осындай бір шара өткізіп жатырмыз, еске алатындай. Ең бірінші бүгін біздің мақсатымыз әрине осы Батырхан өмірден кетсе де жалпы оның әндері, оның осы орындалған өзінің шығармалары негізінде ол естен кетпейді. Оны орындаушылар да болады, оны қайталайтын әншілер де болады. Қаламызда жасөспірімдердің бірыңғай ұлттық тест тапсыруға дайындығы кезінде ата-аналарға психологиялық көмек атты бірыңғай республикалық ата-аналар конференциясы өткізілді. Конференцияға Нұр Отан облыстық филиал партиясының өкілдері, сынып жетекшілері, мектеп психологтары мен 11 сынып оқушыларының ата-аналары қатысты. Семинар барысында психологтар түлектердің ата-аналары мен ұлттық бірыңғай тест тапсыру барысына дайындық кезінде кездесетін ата-аналардың орынсыз мінез-құлықтары, яғни бейберекеттік, жауапсыздық, қобалжу мен балаларды қорқыту сияқты әрекеттері жайында сөз қозғалды. Ата-аналарға жасөспірімдердің күйзеліске төтеп беруді жоғарылату,
қысым мен қобалжуды төмендетуге арналған әдіс-тәсілдер қарастырылды. Сондай-ақ балаға қалай жағымды көңіл-күй туындату мен өзінің уақытын күш-жігерін тиімді пайдалана білуге кеңестер берілді. В первую очередь пожелать всем родителям, дети которых сдают ЕНТ, самое главное не переживать, психологически поддерживать своих детей всячески. И тем самым, я думаю, пожелать им успешной сдачи ЕНТ. Қаламызда ұлттық құндылықтарды дәріптейтін ерекше бұйымдар халыққа тарту етілді. Үздіктер қатары Экспо 2017 көрмесіне қатысуға мүмкіндік алады. Ел назарына ойылы әшекей бұйымдармен бастау алған ұлттық аспаптар да ұсынылды. Бұл жәрменкеге 70-тен аса қатысушылар өз бұйымдарына келіпті. Әрқайсы өз шеберлігін көрсетіп, байқауда женіп шығуға тырысты. Қатысушылардың бірі Айнабек Құрымбаев қонақтардың назарына бұрынғы кезде қазақ жігіттерінің аттың үстінде отырған сувенирлік бұйымдары мен ою өрнектерімен безендірілген гүл сауыттар ұсынды. Жоғанды скульптурадан шетелдің көрмелерге қатысып жүрміз, одан да жүлделі орын алып жүрміз. Қалада да мүсіндер тұр ғой. А негізге қазіргі біздің Барлық экспонаттар сувениры сарарки конкурс барысында іріктелген болатын. Қатысушылардың жасы да саны да шектелмеген. Жалпы мынау өнерге деген сүйіспеншілік, мынау патриоттық сезім, өнердің деңгейін көтеру, жақсы мынау әдемі заттарды бағалау деген сияқты міндеттерді орындауымыз керек. Бәріне мәлім болғандай, жеңімпаздардың санына шектеу қойылмайды. Барлығы да мақтауға тұрарлық. Ең үздік жұмыстар Экспо 2017-ге ұсынылады. Ажар Молдашева, Айдын Жақан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елімізде бұқаралық спортты дамыту мақсатында қаламыздағы мекемелер арасында жылда дәстүрлі сайыстар ұйымдастырылады. Биылғы жарыс спорттың 8 түрінен өткізілді. Онда әртүрлі кәсіп орындарының қызметкерлері команда құрап сайысты. Қалалық турнир ағымдағы жылы белгіленген мемлекеттік мерейтойларға арналды. Биылғы спартакиадаға 12 мекемеден 100-ден астам адам қатысты. 9 құмалақ, шағын футбол, волейбол сияқты 8 спорт түріне командалар барын салып, өз мекемесінің намысын қорғауға тырысты. Облыстық мешіт жамағаты да бір команда құрып келген. Ихсан командасы осы жарыстарға жылда қатысып келеді. Біз облыстық мешіттің атынан ойнап отырмыз. Ихсан деген командадан келіп отырмыз. Бүгін үлкен жарыс болайын деп отыр организация арасында. Намысымыз қорғап бүгін жинап отырды енді. Дәстүрлі қалааралық спорттық сайыстар 11 жыл қатарынан өткізілуде. Екі күндік жарыста көптеген сайыстардан командалық есеп бойынша Костенко шахтасы алдыңғы орындардан көрінді. Сайдың тасында іріктелген жеңімпаз командаларға алдағы уақытта маусымның ортасында өтетін облыстық біріншілікке жолдама берілді. Біздің жаңадан қабылданған спорт туралы заңымызға сәйкес әрбір мекеме өзінің штатында спорттық нұсқаушыны көздеу қажет. Қазіргі таңда бұл мәселеге мекемелердің басшыларының назарын аудару үшін осындай шаралар өткізіліп отыр. Өткен жылы барлық мекемелерде қызметкерлердің спортпен айналысуына жағдай жасалсын деген президенттің арнайы жарлығы да шыққан. Ұйымдастырылған шара көпшілік арасында салауатты өмір салтын қалыптастыруға ықпал жасамақ дейді қалалық спорт бөлімінің мамандары. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда ардагерлерді ұлықтау жалғасуда. Бұл жолы ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкерлері соғыс даласында мерт болған боздақтарды еске алып, мәңгілік алауға гүл шоқтарын қойды. Ардагерлерге қаржылай көмек берген олар батырларға алғыстарын білдірді. Соғыс ардагерлерімен бірге ұлттық қауіпсіздік комитеті соғыста қаза тапқан жауынгерлерді бір минут еске алып болған соң департаменттегі мұражайға қарай бет алды. Мұражайда қарттар соғыс кезінен қалған ескерткіштерді көріп, Ұлы Отан соғысына арналып түсірілген бейнероликтерді тамашалады. Енді біздің мақсат жастармен, біздердің мақсатымыз президентіміздің айтқан жолымен жүріп, соның тапсырмаларын орындап, халық сол үшін еңбек жасаса, бізден өте көптен көп пайда келеді елге, халыққа. Сол үшін қызмет жасайық. Аяжан Дәулетбай, Айдын Жаққан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстандық кәсіпқой боксшы Геннадий Головкин кезекті қарсыласы кіші Вилли Монроны нокаутқа түсіріп, жеңіске жетті. Қатарынан 20 жекпе-жегін мерзімінен бұрын аяқтаған жерлесіміз осылайша әйгілі Майк Тайсон орнатқан рекордты жаңартты.
Кездесу Ақыштың Калифорния штатында өткен болатын. Бірінші раундтан бастап басымдылыққа ие болған Геннадий Головкин Вилли Монроны екінші раундта екі рет нокдаунға түсірді. Он победил уже многих, но... Удар слева тяжелый. Нет, нокдаун. Нет, поймал в тот момент, когда Монро не видел удара. Бұдан кейін жерлесіміз қарсыласының еш жиуына мүмкіндік беріп, Монро 3-ші, 4-ші және 5-ші раундты нәтижелі өткізді. Кездесудің тағдыры 6-ші раундта шешілді. Көрермендерге драмаға толы шоу сыйлаған 3G қарсыласын нокаутқа түсірді. Мангуст атанған Монро орнынан тұрғанымен жекпе-жекті жалғастырудан бас тартты. Дает тому шансы. То есть устраивает зрелище. Посмотрите, он не пришел в себя. Бұл женіліс көрмеген қазақстандық спортшының 33-ші женісі. Орта салмақтағы WBA, IBO мен WBC тұжырымы бойынша әлем чемпионы Геннадий Головкин осы жылдың қыркүйегінде шаршаланға кезектірет шығады деп жоспарланып отыр. Әзірге жерлесімізге кімнің қарсылас атанатыны белгісіз. Айта кетерлігі, осы жолғы жекпе-жек үшін отандасымыз 1,5 миллион доллар сыйақы алған көрінеді. Және де кезектірет 3G-дің құрметіне жаңа ән арналды. Встречай же удар, лови, держи, тебя бьет 3G. Алмас Мұсабеков, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осы болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.